Құрметті достар, біздің кәсіподақ 2017 жыл белгілі орыс жазушы Петр Ершовтың «Конек-горбунок» шығармасын қазақ ақын жазушы Қанекей Жармағамбетовтің «Тұлпартай, сұңқартай» деп аталған аудармасында басып шығаруды ұйғарған. Осы шығармаға арнап, біз балалар сүреті байқауын ұйымдастырдық. Және теміржолшылар балаларының қатысуымен бейнефильм түсірдік. Осылайша қазақстандықтардың ұлы орыс жазушысының шығармашылығымен зерттеуге мүмкіндік кеңейттік. Біздің жасаған еңбегімізді бағалап, Петр Ершовтың атындағы 17-ші халықаралық әдеби сыйлықтың лауреаты дипломмен аталып өтілгені біз үшін қуанышты жайт. Құрметті достар, Қазкөлік кәсіп қоғамдық бірлестік, біздің кәсіподақ мүшелері, теміржолшылар және барлық қазақстандықтардың атынан музей қызметкерлерін және жазушының талантына табынушыларды Петр Павлович Ершовтың 100 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа еңбек жеңістіктері мен тарихи жеңістер тілеймін.